Қарағанды облысының дін істері басқармасының Қарағанды облысының конфессияаралық қатынастары проблемаларын зерттеу және талдау орталығының тапсырмасымен Аманат қоғамдық бастамалар орталығы қоғамдық қоры Теміртау қаласында Космонавт демалыс орталығында әйелдер жамағаттар арасында отбасы және ұлттық құндылықтар тақырыбында семинар тимбилдинг ұйымдастырды. Оған 40-қа жуық азаматша қатысты. Осылайша деструктивті діни ағымдардың жетегіне еріп кетудің алдын алу шаралары өткізілді. Толығырақ Жанұр Сүндетұлы тарқатады. Тимбилдинг семинарға Қарағанды жамағатынан 40 әйел және 30 бала қатысты. Оларға ұлттық және отбасы құндылығын дәстүрлі діннің негізінде ұштастыра отырып, салт дәстүрлеріміз насихатталды. Теолог маман қазір қоғамдағы басты проблеманың бірі ата-ана мен баланың қарым-қатынасы. Бала тәрбиесіндегі отбасылық және ұлттық құндылықтардың ұмытылып бара жатқаны жайында баяндады. Бүгінгі біздің тимбилдингтің басты тақырыбы отбасы құндылықтары мен ұлттық құндылықтардың сабақтастығы. Қазіргі таңдағы бала тәрбиесі, қазіргі аналарымыздың, жас аналарымыздың бойына осы құндылықтарды сіңіре отыру, балаларға тәрбие беру. Енді бұл бірінші рет болып жатқан тимбилдинг емес, осыдан 2-3 рет тимбилдинг алдыңғы жылы, оның алдыңғы жылдары болған. Мынау енді қазір 4-ші тимбилдинг болып жатқан. Енді біздің басты мақсатымыз қазіргі таңдағы рухани жаңғыру деген бар ғой. Қазір көп деген өзіміздің қазақ отбасы болсын, жастарымыздың өзі біздің салт-дәстүрімізді, ұлттық құндылықтарымызды ұмытып бара жатыр да. Сол ұлттық құндылықтарды баланың бойына қалай сіңіру керек, бізде қандай ұлттық салт-дәстүрлеріміз бар, оның құндылықтары, тарихы қайдан шыққан, осындай мағынада түсіндірме жұмыстарды жүргіземіз. Семинарға қатысушылар түске дейін теолог пен психологтың сабақтарынан дәріс алды. Онда қазақтың салт-дәстүрлері дәріптеліп, соған байланысты интеллектуалды ойындар мен мақал-мәтелдер жарысы ойнатылды. Басты мақсат теріс ағымдардан алыстататын дәстүрлі дінімізді түсіндіру арқылы әйелдердің бойына иммунитет қалыптастыру. Жалпы бүгінгі таңда деструктивті діни ағымдардың кеңінен тарап жатқан уақыты десек те болады. Ол әлеуметтік желілер арқылы да, шынайы өмірде де. Сондықтан да біз алдымен адамдардың ішкі жан дүниесімен, рухани жағынан көп жұмыс жасап, сол адамдарға психологиялық түрде, әлеуметтік түрде әрдайым көмек көрсетуіміз қажет. Хуршида Юлдашева әйел жамағат арасында өтетін барлық семинарларды қалт жібермейді. Қазір тіпті қолданыстан жоғалып бара жатқан дәстүрлерді қайта жаңғыртып, отбасылық өмірде жиі қолдануға мүмкіндік алып жүрміз дейді. Жылына бір рет шығып отырамыз. Жылына бір рет шығамыз, осында ұйымдастырамыз. Именно тимбилдинг бір рет, келесі апта субботада біз бір мысал тұр, осында аналарды волейболмен жамағатты шақырамыз. Аналар волейбол ойнайды. Отбасылық маңыздылығы туралы қазіргі таңда қарасаңыз, ана мен баланың ортасында қарым-қатынас жоғалған. Сол қарым-қатынасты нығайту үшін, қазақтың салт-дәстүрін жаңарту үшін деген мақсатпен ұйымдастырылған тимбилдинг. Балдармен қазір аниматорлар болады, аналармен бөлек теолог пен психологтардың мамандардың сұхбаты болады. Әйел жамағаттар арасында мұндай тимбилдинг осымен 4-ші жыл қатарынан өткізілуде. Мамандар алдағы уақытта дін мен дәстүрге аса назар аударылатынын, осындай шараларды ұйымдастыру жалғасатынын айтты. Жанұр Сүндетұлы, Еркебұлан Тойболдин, Назым Серік, Сарыарқа телеарнасы.